Талдықорған қаласында жас ұлан шатырлы лагер ашылды. Жазғы демалысын өткізу үшін қаладан барған 210 бала орналасып үлгерді. Балалар демалыс лагерінде әскерлер секілді дала жағдайында тұратын болады. Шатырлы лагердің өзінде ерекшелігі бар. Балалар табиғат аясында түрлі командалық спорттық ойындарға қатысып, туған өлкесімен танысады. Балалар мұражайлар мен сурет көрмелеріне барып, тарихи мәдени орындарға саяхат жасайды. Демалыс орнында жаз бойы 2200 бала тынығады деп жоспарлануда. Сондай-ақ балалар үйінің тәрбиеленушілерімен көпбалалы отбасынан шыққан 500-ей бала жаппай оқыту орнының қолдауымен лагерде тегін демалып қайтады. Ал демеушілердің көмегімен 100-ге жуық оқушы жазғы демалысын сауықтыру орталығында өткізбек. Осы лагерь маған әрқашан көңілді болып өтеді. Осы жасылан лагері лагерлердің ішінде өте тамаша, өте көңілді, қызықты лагерь деп ойлаймын. Және де осы жасылан лагеріне әр жыл сайын келемін деп үміттенемін. Осы лагерден басқа бейіл мына Текелі қаласында бастау деген бір жақсы бір лагерь бар. Сол лагерге сөзіге 900 баладай бейіл демалады. Ол тегін демалады немесең. Әкімшілік 20 миллиондай ақша бөлінген болатын, сол енді лагер ұтып алды конкурстан. И соған еліне жаз бойы балалар сезон бойынша сөзіге барып отырады.